бармысыз? Назарларыңызда ақша әлемі. Бұл ақшаны жақсы көретіндерге және оны әлемде қалай жасайтынын білгісі келетіндерге арналған бағдарлама. Бүгін біз панамалық Бальбоа жайында айтамыз. Панама валютасының атауы испаниялық қолбасшы Васко Нунес де Бальбаоның құрметіне қойылған. Өйткені ол Панама мойнағын Атлант мұхитынан Тынық мұхитына дейін кесіп өткен ең алғашқы еуропалық адам. 1934 жылға дейін бұл елде өзіндік тәуелсіз ақша болды және оның құрамында алтынның мөлшері көп еді. Кейін ол ақш долларына бірде бір қатынасымен тәуелді болды. Сонымен қазіргі панамалық Бальбоа жайында мынадай ақпараттар бар. Эмитент және айналым аумағы Панама Республикасы. Қолданысқа енгізілген уақыты 1904 жыл. Бастапқы валюта колумбиялық песо. Бір бальбао 100 сентисимодан тұрады. Айналымда монеталар және банкноттар түрінде бар. Панамалық монеталар өлшемі, көлемі және материалы жағынан ақштыкіне қатты ұқсас. Мәселен, айналымда 1 және 5 сентисимо бар. Сонымен қатар 10-дан 1, 4-тен 1, 2-ден 1, 1 және 2 бальбаоны кездестіруге болады. Ал қағаз ақшалар бұнда жоқ, яғни оның рөлін ақш долларлары атқарады. Олар 1, 2, 5, 10, 20, 50 және 100 доллар. Жергілікті қағаз ақшалар тек бір рет, яғни 1941 жылы ғана панамалық президент Арнульфо Ариас Мадридтің қолдауымен жарық көрді. Бұл 1, 5, 10 және 20 бальбоалық банкноттар болатын. Бірақ апта өтпей жатып, елде төңкеріс орын алды да билікке келген жаңа басшы Рикардо Адольфо де ла Гуардия Аранго барлығын өртеп жіберді. Сөйтіп, Арнульфоның банкноттары 7 күндік долларлар деп аталып кетті. Шетел валюталарын Панама ұлттық банкі бөлімшелерінен, әуежайдан немесе көптеген арнай орындардан айырбастауға болады. Әлемдегі ең озық төлем жүйелерінің несие карталары бұндағы барлық жерде қабылданады. Ал Панама Ситиге 200-ден астам арнай банкомат орнатылған. Қазіргі валюта бағамы бойынша бір панамалық бальбоа шамамен 335 теңгеге тең.